Раушан гүлінің өмірін ұзартудың сырларымен бөлісе кетейін. Шын жүректен сыйланған гүлдің ғұмыры ұзақ болады деп жатады. Әйткенмен раушан гүлі де өсімдік. Одан да бір бума раушан гүлін үй жағдайында қалай ұзақ сақтауға болатынын айта кетейін. Раушан гүлін суға салмас бұрын оның сабағын 3 және 5 см шамасында қиып алыңыз. Құмыраға гүлді салмас бұрын гүлдің сыртындағы орамасын алып тастаңыз. Гүл салынған құмыраға 1 түйір қант немесе 1 түйір аспирин салыңыз. Егер гүл сізге қыс мезгілінде сыйласа, онда оны 35-40 градуста ыстық суға салып қойыңыз. Ал егер жазда немесе көктемде сыйласа, құмыраның суын салқын етіп, күн көзі түсетін жерге қойып қойыңыз. Раушан гүлінің сабағының жартысынан көбі суда тұру үшін биіктеу құмыра таңдағаныңыз жөн. Күн сайын суын ауыстырып тұрғаныңыз жөн. Абайлап қана суға батып тұратын бөлігіндегі тікендерін алып тастаңыз. Судың ішінде тұрған жапырақтарды да жұлып тастау керек. Кеш батқанда гүлді дымқыл жерге ауыстырып қойыңыз. Күн сайын азаздан сабағын қиып отырыңыз. Гүл толы құмыраға раушаннан өзге гүлді салмағаныңыз абзал. Раушан гүлінің жанына піскен жемістерді қоймаңыз. Ондай жемістер этилен газын бөліп шығаратын болғандықтан, гүлге айтарлықтай кері әсерін беруі мүмкін. Гүлдің ұзақ уақыт солмауына арналған арнайы ұнтақтарды пайдаланғаныңыз жөн. Мұндай ұнтақтар көптеген гүл дүкендерінде сатылады. Құрметті достар, менің каналым ұнаса, каналыма тіркеліп, пікірлеріңізді жазып отырыңыздар. Сіздермен болған Назгүл. Келесі кездескенше.